Ал Қостанай облысының Науырзым ауданында жалған дипломмен жұмыс істеген келіншектің әрекеті әшкереленді. Ол бір жылға жуық ауыл мектебінде орыс тілі және әдебиеті пәнінен сабақ берген. Яғни келіншек танысынан Алматы қаласындағы жоғары оқу орнын тәмамдаған жөндегі дипломды сатып алған. Келесі күні өз ауылына барып, осы құжат бойынша орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі ретінде жұмысқа қабылданған. Бұл заңсыздық прокурорлық тексеріс кезінде анықталды. Көп ұзамай іс сотта қаралып, айыпты жазаға тартылды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 325 бабының 3 бөлімі бойынша айыпты деп танылған азаматша Науырзым аудандық сотының үкімімен айыпты деп табылып, оған 100 айлық есептік көрсеткіште, яғни 173 мың теңге көлемінде айыппұл салынып, жалған диплом жойылды.